14 жасқа толған балаларға арналған ақпараттық өнім. Армысыздар, арнада елге қызмет хабары жүргізушімен Шерхан Абзалұлы. Әдеттегідей аудандарды аралауды жалғастырамыз. Біз бүгін Байзақ ауданындамыз. Мемлекеттік қызметкерлермен танысып, сұхбат құруды Қостөбе ауылдық округінің әкімдігінен бастадық. Әкіммен әңгіме барысында қазір мұнда бір қызметкер үшін орын бос тұрғанын білдік. Егер қаржығындығына қатысты жұмыс істесеңіз, өзіңізді дәл осы әкімдікте сынап көріңіз. Ал ауыл башысы Нұрғали Қожаберген өз қызметін қаншалықты атқарып жүр. Енді біз енді халыққа былайша айтқанда мен 24 сағат бойы телефон қосылып, әр чаттар ашылған ауылда бізде чатқа жазады, болмаса жекеме шығады, әртүрлі мәселелермен түндемейді, күндемейді халық. Енді сұранысына қолымыздан келгенше қызмет етіп отырып. Енді мүмкіндік біздің қолымыздан келмейтін мәселелер біз арнайы жаңа өзің құзырлы органдарға хабар беріп жеткізіп отырмыз. Енді осы мемлекеттік қызметкерлердің әдептілігі жөнінде не айтасыз? Әдеп жөніндегі уәкілге бір арнайы шағымдар түсті ма, жасады ма тарапынан, қандай болды осы жөнінде айтып тұрсыз? Енді әдеп уәкілі бойынша бізде аудандық аппарат басшысы бар, бізде Зауырбек Еркін Әзімханович деген кісі әдеп жөніндегі уәкілі. О бойынша мен өз қызметкерлерім тарапынан айталым, бізде бүгін күнге жаңағы әдеп бойынша халықтан шағым түскен жоқ әлі бүгін күнге. Ал мұндағы халық үшін қызмет етіп жүрген мамандар облыс әкімі аппаратының әдеп жөніндегі уәкілін тани ма? Танимыз. Жақында ауыстау деймін атыммен. Өзіміздің әдеп жөніндегі уәкіл Зауырбеков. Білеміз, жамбыл облыс бойынша ауысты жақында. Нақты есіңізге түспей тұр. Танымайды екен. Танымайды екен, шыны керек. Ал ауданда дәл өз қызмет кім атқарады? Ауданда бізде Еркін деген мырза атқарады. Ауылды аралап болғасын камераның басын аудан орталығына бұрдық. Әдеттегідей бөлімдерге бас сұғуды бастаймыз. Тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы бөлімінің бас маманы әріптестерінің жұмысына 5 деген баға береді. Өйткені барлығымыз халық үшін аянбай қызмет етеміз дейді. Міндетіміз біз енді арыз шағым соларға жауап береміз ғой, енді халықтан өтініш түседі, соларға жауап береміз. Өтініш базасы бар, соған келген нелерді өтініштерін істейміз, тексереміз. Тұрғын үй кезегіне халық тіркейміз. Өтініштер түседі, соларды көріп отырамыз, соларды не істейміз? Сол жұмыстарымыз. Содан кейін не орта жөндеу жұмыстар жүргізіліп отыр қазір. Көктал ауылында, Мырзатай ауылында соларды тексеріп келеміз, барып қадағалап, қандай жұмыстар атқарып жатыр деп. Байзақ ауданының әкім аппаратында әдеп жөніндегі уәкілдің қызметін кім атқарады? Еркін Зәуірбеков Әзімханович, Әзімханович. Осы әдеп жөніндегі уәкілге өзіңіз бір жүнген кезіңіз болып па? Жоқ, жүгінбедім осы уақытқа дейін. Әлі ондай ұсыныспен қайылған жоқсыз? Жоқ, жоқ. Жақсы. Енді сіздің ойыңызша әдеп жөніндегі уәкілдің қызметі мемлекеттік қызметке қандай да бір оң өзгерістер алып келе алды ма? Иә, енді бізге ақылын айтады, былай істеңдер, былай бүйтіңдер деп енді айтып отырады ғой. Өйткені ол да енді арыз шағым бойынша ол кісі де бақылап отырады ғой бәрін, кімнен қанша өтініш түсті бәрін сол кісіден өтеді ғой. Сол кезде былай жауап беріңдер, былай бүйтіңдер деп ақылын айтып отырады әрдай. Келесі сауалымызды жұмыспен қамту бөлімінің бас маманына қойдық. Жәнібекұлының жауабынша мұндағы мамандар жұмысын тиянақты орындайды. Тұрғындармен тығыз жұмыс істейтін қызметкерлер осы позициясынан айырылмасын деп сенейік. Енді сіз Жамбыл облысы әкімі аппаратының әдеп жөніндегі уәкілін танисыз ба? Иә, танимын. Бекбачаев. Бекбачаев мырза. Бөлімдерді аралап жүріп, құрылыс бөліміндегі қызыққа тап болдық. Ендеше қазір сағат Астана уақыты бойынша 17:06, ал осы құрылыс бөліміндегі сағат 17:17. Яғни осы жерде тағы бір туындайтын сұрақ, сонда мемлекеттік қызметкерлер жұмысқа кеш келіп, ерте қайта ма? Оны дәл осындағы мамандардан сұрап көреміз. Бізде жұмыс 9:10 қалғанда жұмыста болуымыз керек. 6:30 қайтамыз. 2-ден
Birden 2.5 айдын түс көзөлүбүз. Ал анда кабинеттеги саат тилинин дурус болмогу кээ әсер этпей ме? Кээ әсер этпейт. Батарейкасы өтүрүп калган го. Алчарын кээде 7-8 дейин жүрөтүн убактыбыз да болот. Жумуш тыгыздыгына байланыштуу. Акимдикте таанышкан соңгу бөлүмүбүз ички саясат бөлүмү болду. Мындагы кызматкерлер халык үчүн күндөлүктө кандай жумуштар аткарат? Жумушубуз басталганда ар кимдин өзүнүн функциясы бар го, миндети кызматкердин несин аткаратын. Сол мен өзүм аткаратын миндетим жана бухгалтерия, көз акып, сол мен азанда баштайм сол. Бизде жана бюджетти толуктай игерүү сондай маселелер көз акып жана порталда жана нелерди өткөрүү. Байзак ауданы акимди аппаратында адеп жөндөгү вакилдин дал өз кызметин ким аткарат? Байзак ауданы аким аппаратынын башчысы Заурбеков Эркин. Жакшы. Осы убакка дейин жүнгөн кезиңиз болду ма? Жок, болгон жок. Соңгу спикер аудан акимдин орун басары болду. Дәүр Дәүлетовтан акимдик кызметкерлери тууралуу сурадык. Ал энди осы мемлекеттик кызметкерлерге кадрлардын жумысына кандай баа бересиз? Энди ар кадр ар түрлүү го, дегенмен де жалпы мемлекеттик кызмет бул осы мемлекеттик саясатты жүргүзөтүн негизги багдарламаларды мемлекеттик аумактык багдарламаларды негизинен жүзөгө ашыратын мемлекеттик кызметчилер. Энди алардын биликтилиги үнөм каралып отурат. Биликтилигине карай аларды көтөрмөлөө жумуштары жүргүзүлөт. Энди мемлекеттик кызмет жана айтып өткөндөй сол багдарламалардын бүгүнкү таңда ишке ашууна бирден бир кызмет этип аткан азаматтар. Энди алардын баарына бирдей баа берүү эрине болмойт. Ар мемлекеттик органда, ар мекемеде ар кайсынын башчысы бар, сол өзүнүн кызматкерлеринин искерлиги менен билими, биликтилигине карай өзүндүк баасын берип отурат. Жалпы бүгүнкү таңда энди мемлекетибиздин дамууна алардын ал мемлекеттик саясатты толук жүзөгө ашырууда мемлекеттик кызматчилердин ролу үлкөн деп эсептейбиз. Ал энди осы акимдикке караса кызматкерлердин жумушун бирден 5 дейин баалап көрүңүз. Энди ал өзүбүзгө өзүбүз баа берген калай болот экен анын? Сиз энди башчы ретинде. Энди 5 деп баалап дурус чыгар энди. Бирок дегенмен де сырт көз сынчы дейт. Башка азаматтар тарапынан берилген бага бул объективдүү бага болуп эсептелет. Сондуктан да биз тууралуу бааны жогору турган органдардан суроо керек чыгар деп ойлойбуз. Жакшы, энди болсо мемлекеттик кызматкерлер жумуш убактынан тыш немесе жумуш убактынан жумуш күндөрүнөн бөлөк кездер калатын кездер боло ма? Энди негизинен жумуш убактысында баардыгы жумуш жасайт. Жумуштан тыш бул энди кээ бир шугул жагдайлар болгон жагдайда гана мында энди өздөрүңүз көрдүңүздөр түрлүү шугул жагдайлар болду. Ондай жагдайда арине ал кишилер биринчи кезекте кол ушун созатын мемлекеттик кызматчилер болот. Ал жерде мен алты жарымдан кийин жумуш істемөөм керек деген маселе туундамайт. Эгерде сондай кауп катер төнгөн жагдайда, яны өздөрүңүз билесиздер, кайнар абалында жарылыш болгон кезде ошо мемлекеттик кызматчилер биринчи болуп сонун басынан табылды. Сол жердеги тургундарга кол ушун созуп уюмдаштыруу жумуштарын жүргүздү. Бул мындай жагдайларда арине ал жерде менин бекитилген убактым осундай деп убакыт менен санасуу болгон жок. Ал жалпы алганда бул системада жүйөлүү түрдө мындай болот деген сөз эмес. Жүйөлүү түрдө негизинен ар кайсы өзүнүн бекитилген убактысында бекитилген жумуш нормасын орундайт. Ал энди жумуш убакты дыш жумуш күнүнөн бош, яны жумушка калган кезде болгон кандай жагдай жасалат? Сыймак төлөнө ме ошо? Негизи эгерде бизде жана төртүнчү жагдайды коспосок, мынау жумуш күндөрү, мынау дем алыш күндөрү жумушка чыгарган жагдайда өкүм чыгарылып, жаңагы кошумча жумушка тартуу тууралуу оган акысы төлөнөт. Расында аткаминердин айткандай жумуштан тыш убакта калган кызматкерлерди көрмөдүк. Бул жолу өткөн чыгарылымдагыдай мамандар кездешпеди. Өңүрдөгү кез келген мекемеде дәл осындай болсун деп сенейік.